Президенттің жарлығымен құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің басқармасы департамент болып қайта құрылды. Аталған ведомствода мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметі туралы барлық дерек жинақталады. Алғашқы 6 айдағы ақпар мынадай. За 6 месяцев истекшего года. Алғашқы жартжылдықта облыс аумағында қылмыс 20,1%-ға төмендеді. Жекелей тоқталсам, қасақана кісі өлтіру 46,2, тонау 21,7, ұрлық 24,8, ал алаяқтық 13,1%-ға азайды. Төменде өрдесі тайыншадан басқа аумақтың барлық ауданында байқалады. Заңның алай жібін аттау қоғамдық орындарда әлі де тіркеледі. Дегенмен бұл бағыттағы бұзушылық өңірімізде қаңтар-маусым аралығында 9,7%-ға төмендепті. Журналистермен жүздесуде департамент бастығы Шоқан Құлданов қылмыс картасы жайлы да баяндады. Комитет порталында орналасқан карта кез келген адамға көмегін тегізеді. Нажав на интересующую область в диаграмме распределения преступлений по области можно увидеть. Картадағы облысты таңдау арқылы сол өңірде тіркелген барлық қылмыспен танысуға болады. Заң бұзушылық қай жерде және нешеде жасалды, қандай факты тіркелді. Міне осы сұрақтарға жауап табылады. Динамикаға сүйене отырып қаланың, ауданның ең криминогендік тұстарын да анықтай аламыз. Бұл баспаналарда немесе жолдарда кез келген адамға қажет дерек деуге болады. Баспасөз конференциясында департамент көрсететін мемлекеттік қызметтер жайлы да айтылды. Қызметтің бірі соттылықтың болу немесе болмауы туралы анықтама беру. Қағаз нысанында соттылықтың болу не болмауы туралы анықтаманы тек қана шетелге шыққан кезде ғана ала алады. Ал Қазақстан аумағында осы анықтама электрондық үлгіде жүргізіледі. Сотталығының болу не болмауы туралы анықтамада Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 79-шы және 83-шы баптарына сәйкес сотталығының өтелуі және алынуы ескеріле отырып беріледі. Департамент бұдан бөлікті қызмет түрлерін көрсетеді. Олармен egov.kz порталы арқылы жақынырақ танысуға болады. Байболат Бектемірұлы, Шернияз Иманов, МТРК.